Қайырлы кеш, қадірменді телекөрермен қауым, сіздер тікелей эфирде сұхбат бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Біз бүгін көшпенділер рухын бір серпілткен бастама жайында сұхбат құрғалы отырмыз. Ол осы күндері Қырғыз елінің Шолпан Ата қаласында өтіп жатқан бірінші дүниежүзілік көшпенділер ойындары. Күш пен ептілік, алғырлық пен шапшаңдық сыналатын ұлттық сайыстарды өткізуден бөлек, ауқымды шараның көздегеніне және оның туыстасы әсіресе түркітектес халықтардың ынтымақтастығын жаңа биікке көтерудегі маңызы қаншалық? Осы және өзге де сұрақтарға жауап алу үшін студиямызға бірінші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының ашылу салтанатына қатысып келген Түркі академиясының академигі профессор Әділ Ахметовті шақырдық. Әділ Құрманжанұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Жаңа ғана айтып өттік, осындай көшпенділер үшін бір аса ауқымды маңызды шара басталған екен. Енді өзіңіз қатысып қайттыңыз. Қалай болды? Қандай әсермен келдіңіздер? Содан бастаған мен. Әсер өте үлкен. Ең біріншіден біз бір мәселені басып айтуымыз керек. Әлемдік, бүкіл әлемдік көшпенділер ойын өткізу жөніндегі шешім Түркі кеңесінің саммитінде қабылданған. Ол саммитте әрине Қазақстанның президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, Түркі президенті бұрынғы Гүл, мынау Әзербайжан президенті, осы төрт президент, Қырғыз президенті қатысқан, сонда шешім қабылданған. Бұны өткізу керек деген ұйғарым болған. Меніңше бұл өте бір керемет ұйғарым болды. Жалпы түркітілдес мемлекеттердің кеңесінің де ұраны тіл бірлігі мен іс бірлігі, сөз бірлігі мен іс бірлігі. Мынау айтылған сөз атылған оқ деген қазақта мақал бар. Шешім қабылданған екен, соның орындалуы, мінекей біз соған куә болып келдік. Қасиетті Ыстық көлдің жиегінде, жағасында әлем бүкіл әлемдік көшпенділердің ойыны басталып кетті. Оның салтанатты ашылуынан мен қатыстым. Өзіміздегі Түркі академиясынан сөзден кейін Түркі кеңесінің ақсақалдар алқасының мүшесі ретінде қатыстық. Атамбаев мырза біздерді қабылдады, өз пікірін айтты, біздер де өзіміздің жақсы тілек сөздерімізді айттық. Телеканалдарынан интервью бердік. Өйткені бұл феномен деп айтуымыз керек. Жалпы Түркі әлемінің ойындары, спорттық ойындары өте маңызды ойындар. Мысал үшін күрестің қазақша күрес пен қырғызша күрес екеуі өте ұқсас. Алыш дейтін таза қырғызша күрес бар, белбеуді тағып алып белбеумен күресетін. Ат жарыстарындағы ойындардың бәрі бізде бар. Қыз қуудан бастап жаңағы бәйгелердің неше түрі бар, оның бәрі бізде бар. Тоғызқұмалақ оларда да бар, бізде де бар. Асық ату оларда да бар, бізде де бар. Мінекей осындай дүниелердің барлығы қазір мінекей 9-нан басталды, 14-нде аяқталады. Өте сәтті жүріп жатыр деп айтуымыз керек. Соған Қазақстаннан үлкен спорт делегациясы барды. Мен сол жердегі жаңа ашылу салтанатында біздің Қазақтың күрес федерациясының бас бапкерімен келісіп, көрісіп, сондай риза болдым. Біздің жаңа қырғызша күрестен алыштан біздің жігіттер 120 мыңнан тұлпарлар барған екен. Жауырындар қақпақтай өздерінен екі есе үлкендерді алып ұрып жатты. Соған мәз болып есесін жіберіп жатқан жоқ дейсіз ғой. Жоқ, алтын медаль алды біреусі. Жаңа тоғызқұмалақтан да алып жатыр, бронза алып жатқандар бар. Енді ат жарысына келгенде біз енді аттың құлағында ойнаған халықтың ұлдарымыз ғой. Қырғыздар да енді ағайын төскейде малы төсекті басып бізбен біріккен туысқан ел. Сондай бір жақсы басталды бұл ойын. Меніңше бұл келе-келе Атамбаев мырза айтып қалды, жылда өткізуге мен бар күшімді салам деп. Меніңше бұл бастаманы біз қолдауымыз керек. Әрине бір елге жылда-жылда өткізу қиында болар, қаржы жағынан, басқа жағынан. Ал енді егерде түркітілдес мемлекеттер кезек-кезек осыны алып, эстафета ретінде жыл сайын өткізіп тұрылатын болса, бұл көшпенділердің ойындары көшпенді өркениеттің олимпиадасына айланып кетуі ықтимал. Өйткені бәрі қызық қой. Әрине. Бәрі қызық. Күрестің неше түрі бар, жаңағы сайыстың неше түрі бар, жамбы ату бар, мына аттың үстінде отырып әлгі сайысу, садақ ату, бұның барлығы да бар ғой бізде. Меніңше осыны біз дәстүрге айландырып жіберуіміз керек сияқты. Сұранып тұрған сияқты.
Әділ Құрманжанұлы, енді өзіңіз айтып отырсыз, жаңағы барлық спорттың түрлері қамтылған деп. Енді бұған дейін осындай жекелеген жарыстарды Қазақстанда да өткізіп келді. Мәселен, жаңағы бір кішілердің сайысы өтті, көкпардан бірнеше чемпионат өтті. Яғни осының барлығын топтастырып, қырғыз ағайындар бір олимпиадалық үлгіде өткізіп отырған болып тұр ғой сонда. Әрине, бастама өте жақсы. Өткені жаңағы басында айтып кеттім. Сайыстың қай түрінен болса да Қазақстан сағадай сай. Енді күресті бұрын біз дамытып бір керемет бір деңгейге жеткіздік қой. Бұрын бет алды күрес жаңағы көкпарды сүйрей беретінбіз. Қазір олай емес. Сөресі бар, өзінің жаңағы ұясы бар, әкеп тастайтын. Бұл реттелді. Қырғыз ағайындар да күрес сайысқа мына көкпарға өте мықты. Олар көкбөрі дейді. Біз көкпар дейміз. Түбірі бір. Сондықтан жаңағы Жамбатов болсын, немесе Құнан жарыс болсын, Жорға жарыс болсын, Аламан бәйгі болсын, терминдеріміз ұқсас. Тіпті мына ойындарға Америкадан да келіпті, Бразилиядан да келіпті, Германиядан да келіпті, Балтық бойындағы мемлекеттерден келіпті, Польша жүр ішінде, Венгрия жүр, Әзербайжан жүр, Ресейдегі автономиялы республикалардың бәрі жүрсінде. Жаңағы Якут Сахадан бастап Гагаузға дейін 19 мемлекет қатысып отыр. 350-ден аса спортсмендер келіпті. Ал енді Қазақстаннан барған адамдардың сан жоқ, өйткені жақын ғой. Мына той дегенде, домалайды қубастар дегенде, сол жерде мен көзіммен көрдім. Шолпан атаның ипподромына халық лық толып сыймай қалды, сыртта қалды. Тайлы таяғымен барыпты барлығы. Өйткені бұл жаңағы өзінің дәстүрін сыйлайтын, өзінің тарихын сыйлайтын халықтар осылай болады. Біз осыны көріп, жаңағы менің ұсынысым да соған байланысты болып отыр. Тек қана бір ақ елде бола бермей, жаңағы түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесіне кіретін мемлекеттерде кезек-кезек өтіп тұратын болса, бұл түркі ынтымақтастығын күшейтеді, кеңейтеді, нығайтады деген оймен келдім. Түсінікті. Әділ Құрманжанұлы, енді жаңа өзіңіз атап өттіңіз, бірнеше мемлекеттерден келген деп, және біздің балуан жігіттеріміздің қалай өнер көрсетіп жатқаны жайында, енді біздің осыған байланысты жаңағы көшпенділер ойындарындағы қазақ жігіттерінің өнеріне байланысты шағын материалымыз бар әзірлеген. Соны көрейік, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Экранға қараңыз. Палуандар жарысы Рухорда мәдени этнографиялық кешенінде өтіп жатыр. Спортшылар арасында бәсекелестік қызған. Саф алтыннан жүлде алудан әркімнің де үміті бар. Ойын иелерінің өзін артқа тастап, чемпион атану мәртебесі қазақстандық палуанға берді. У нас вот 4 бронзы. Біздің қоржынымызда 4 қола бар. Бүгін 66 келі салмақ дәрежесі бойынша белдесуде Амангелді Сатыбалдиевтің мерей үстем болды. Қазір 80 келі салмақта Алмат Тойбағаров күміс жүлдені жеңіп алды. Ал тапқырлықты талап ететін тоғызқұмалақ ойындар өтіп жатқан жерде жанкүйерлердің даусы естілмейді. Ойыншылар әрбір қадамын аңдап басуда. Бір қызығы тоғызқұмалақ ойындарына қатысушылар арасында ақш, Германия, Франция елдерінен келген спортшылар бар. Соңғы кезде тоғызқұмалақ ойындарының танымалдылығы артып келеді. Астанада әлем чемпионаты өтті. Өткен жылы Азия чемпионаты өткен болатын. Жыл сайын әлем халықтарының логикалық ойындарынан олимпиада өтті. Олардың қатарында тоғызқұмалақ ойыны да бар. Ыстық көлде өтіп жатқан бүкіл әлемдік көшпенділер ойындарына қыршын шатқалында орналасқан этно қалашықтың тікелей қатысы бар. Бірінші рет өтіп отырған шара тарихи маңызға ие. Сонымен қатар Шолпан ата ипподромында ат спорт ойындарының көрігі қызған. Көкпар халық ең көп тамашалайтын ойын түріне айналған. Бүгін мұнда іріктеу кезең өтіп жатыр. Ал ертең бірінші бүкіл әлемдік көшпенділер ойындарының алтынға үміткерлері анықталады. Әділ Құрманжанұлы, енді шынымен керемет бір ғажайып атмосфераны көрдік, куәсі болдық. Енді осы орайда сұрағым келіп отқаны, жаңа өзіңіз айттыңыз, идея тастап отырмыз әр мемлекеттерде өткізуге байланысты деп. Енді бұны қырғыз ағайындар болашақта біреумен бөліскісі келе ме деген сауал туындайтын секілді осы арада. Біздерді Қырғыз Республикасының президенті қабылдады, ақсақалдарды. Сол жерде біз сұхбат бір-бірімізбен сөйлесіп отырдық. Бұл ойынды өткізу, жыл сайын өткізуге де мен дайынмын деді. Әрине, мынау бірінші басталғанда бұған үлкен дайындық керек қой. Ал енді мен ойлап отырмын, Қазақстанда да осыны іліп алып,
жалгыз бир мемлекеттин мойнуна салып койганыбыз кишкене дурстоо эмес. Дурстоо эмес сыяктуу. Өткөнү жыл сайын бир мемлекетке бул кишине ауырлоо тийет. Ал энди жаңагы оюндардын баарынан биз сакадай сайбыз го. Күрөстөн жылда өтүп атыр бизде. Арстандарыбыз чыгып атыр. Солай го. Тогуз кумлактан биздин оюнчуларыбыз мыкты ойноп жатыр. Kazakça kürsüden mıktı, Kırgızça kürsüden ayırmaçlık az. Yeptegen erejelerinde uksaklıklar var, yeptegen ayırmaçlıklar var. Al endi at oyunlarına geletin bolsak, bir ortak koy. Sonduktan tipte Amerika'nın kelüğünü biz sıradık, onlar ne yapıp jür dedi. Brazilya ne yapıp jür desek, onlarda da at menen jılkı menen sporttun neşe türleri uksas eken. Jorga jarısı da onlarda ötküzüp turat eken. Sonduktan jorga jarısı da körüp üşin kelip atırandır. Onlar da kalay eken, biz de kalay eken. Al endi kökbarı olar da jok koy. Bırak mına bizde bolup atkan kökbarı körgünün keyin, bul olimpiyada oyunga çıkıp ketuü de ıktımal. Sonduktan men aytıp otırım, endi kazır 4 memlekettin prezidenttere ılgı summittarın ötküzüp atır koy, mına Türk tildes memlekettilerin ıntırmaktastık kengesi. Altau ala bolsa ауыздагы кетет, төртөө татып болсо төбөдөгү келет дейт. Өткөндө Түркияда өткөн, Бодрумда өткөн саммитке 5 президент катышты. Түркменстандын президенти ат салышты. Ал энди мүшө эмес алине, бирок мунун өзү жакшы нышан. Энди өзбек агайындар кеп кошулса, оган тек кубануубуз керек. Бирок мына жерде спортсмендердин баары келип атыр. Тажикстанда келип атыр, Түркменстанда келип атыр, Өзбекстанда келип атыр. Бул жаңагы түркү тилдес мамлекеттердин жалпы түркү дүйнөсүнүн басын косатын үлкөн бир шара деп айтуубуз керек. Сондуктан муну акыл алысат, ырыс чыгысат демекчи, бири-бирибизден кезек-кезек алып өткүзүп туруубуз керек. Сонун кийин бармасаң келмесең жат боласың деген сөз бар эмеспи? Сондуктан бирде Казакстанда, бирде Кыргызстанда, бирде Өзбекстанда, бирде Түркмөнстанда, бирде Түркияда өтүп жатса, буган тек кубануубуз керек. Энди Адил Курманжанулу осы ойын аркылуу ортакташа отуруп, мынау башка салалардагы байланышты арттыруу мүмкүндүгү канчалыкты? Мәселен, экономиканы алайык. Бул мына түркү тилдес мамлекеттердин ынтымакташтык кеңесине жаңагы мен айткан 4 мамлекеттен бөлөк Түркмөнстан катышып атыр дедик. Габалада өткөндө онда да жаңагы 4 президент катышкан. Түркменстандын вице-премьери катышкан болатын. Ал энди бул жерде мынау логистикага байланышты, транспорт жүйөлөрүнө байланышты әңгіме болган. Энди былтыргы неде осы биылгы жылы өттү ғой Бодрумда. Ондагы тақырып, саммиттин тақырыбы туризм болатын. Туризм деген экономиканын бир саласы эмес па? Ал энди келеш жылы Казакстанда өтөт, ошол жердеги тақырып ол да ортак акпарат кеңістігін орнатуу тууралуу болот әңгіме. Яғни акпаратка біз көңіл бөлмөсөк болмайды. Акпарат қауіпсіздігі деген бар. Мисалы үшін сіздің осы 24 кезеттің пайда болғаны мен айтар едім өте құптарлық. Өткені акпарат қауіпсіздігіне тікелей жұмыс істеп отырған канал бұл. Минут сайын, секунд сайын, сағат сайын, 20 тәулік сайын, тәулік бойында істеп тұр. Әйтпесе кейбір акпарат құралдары көршілердегі басында болатын. Мінекей сол олқылықты сіздің канал толтырып отыр. Ал енді бүкіл түркі әлемінде түркітілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінде ақпарат кеңістігі болса, ортақ телеканал жұмыс істеп тұрса, ортақ радио жұмыс істеп тұрса, анан кейін жаңағы түркпамыз бар, түрк сойымыз бар, мына түркі академиясы бар. Осылардың бәрі түркі кеңесінің институттары. Осылар ғылым мен білімге байланысты жаңағы түркі академиясы. Мен сол түркі академиясының атынан да барып жаңағы осы ойындарға қатысып келдім ашылуына. Сондықтан бұған тек құба құп деуіміз керек. Түсінікті. Олай болса, Әділ Құрманжанұлы, осындай мәнді сұхбатыңыз үшін алғыс айтамыз сізге. Хабарымызға келіп қатысқаныңызға ризашылығымызды білдіреміз. Енді өзіңіз айтып отырсыз, төртеуі түгел болса төбеде келеді деп. Бұл ретте түркі жұрты түгел болса да осы біраз мақсатқа жетіп қалуымыз керек. Сол ауызбіршілікті, ынтымақтықты, бірлестікті тілейік. Рахмет. Сөз бірлігі мен іс бірлігі болсын. Дұрыс айтасыз. Қадірменді телекөрермен қауым, бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды.